Бұл адамдар баспанасын қорғаушылар. Алматының 8-ші шағын ауданындағы көпқабатты жатақхана тұрғындары жасынан кәрісіне дейін наразылыққа шықты. Халық жалдамалы пәтерлерінен айырылып қаламыз ба деп қорқады. Өйткені меншік иелері ғимаратты босатыңдар деп талап қойыпты. Бізге бүйтіп айтқан, бірінші жағы ремонт жасайық, бір бітсін, сонген сендерді астына түсірем деген. А қазір олай емес, өзгеріп отыр, сендер кетіндер дейді. Асылы жармайтын қай жаққа барамыз. Тұрғындардан баспананы жөндеу жұмыстары біткенше босата тұруын сұраған. Алайда олар бұған сенбей қайтадан қабылдамай қояды деп күдіктеніп, күн көрістің қиындығын алға тартқан пәтер жалдаушылар келісімшарт біткенше бұл жерді тастап кеткілері жоқ. Пожалуйста, мне бірінші атаждың ремонтын бітіріп қойды. Маған берсін сол жерден комната, мен алысқа көше алмаймын, мен көшетінге жолға беретін ақшам жоқ. Мен алыс райондарға арзан комната, арзан жерге комнатаға тұрсам, мен нан жей алмай қалам, мен бар тапқан ақшамды әрбір жолға ғана беремін. Менің жағдайым зарплатам мен 45 мың теңге. Мен оның 35 мың теңгесін ғана беріп, 10 мың теңгесінде нан жеуім керекпін. Мен 5 жасқа толмаған қызым бар. 85 бөлмелік жатақханада жөндеу жұмыстары басталып та кеткен. Меншік иесі қазір тұрып жатқан 26 отбасы жөндеуден соң қайта қабылданады деп сендіреді. Кепіл хат та береміз деп отыр. Бұл общежитие қандай гостиница болды? Мына гостиница тұр алдымызда. Қандай сауна? Қай жерге сауна істейсің бұл жерде? Білмеймін, подвалға түсіп көрсең, подвал мысалы мынандай ғана. Қандай сауна болады бұл жерде? Алматы ауыр машина зауытының осы бір бұрынғы жатақханасы төңірегіндегі жанжал біраздан бері шешілмей келеді. 6 ай бұрын меншік иесі тұрғындарды сот арқылы шығармақ болған еді, бірақ сотта өздері жеңіп қалды.